қош дейді, түсіне қоям. Демек бұнда жақсылық бар. Сендердің жек көрген үшінде жамандық тұр, жақсы көрген үшінде жағажамын, дереу мұрт қоям. Оған мынау дұрыс екен деп, сосын айтып, енді сақал қойсам деген, та, шоу айтаға, қайтын, сол ертеңден бастап сақал қоям. Сөйтіп жүйтіп, шапан кешімге кәйтесін орап деп, шапан киіп алдым. Осылай жылай болды да, соның бәрімен қарсаптан жерім, енді ол маған тән нәрсе болды. Енді күрек, сол шапан киіп, бәрі жақсы болды, енді сендерге айтылады, мен шапан киіңдер, өйткені бел қоттарың оқыған құрандарың, сендер намаздарың пәтуалы болады шапанменен. Бірақ енді сендер 200 болмаңдар, оны шешіп тастамаңдар деп. Ол да қиын деген, көшеде сен әртіс сияқты болуың керек та қазір. Ол өмірде ғой әртіс сияқты. Қазір сол Нұрмағамбеттің қала тағалып берген аяғы ұзын қол, ұзын жігітті сөйтіп бергенде, ол енді жерден ұзарған сайын ол өріс қой. Енді соны Нұрмағамбетке шапанмен жауып жүргенде, бұған қиын енді ол. Бірақ қарасаң анау қысқан енді киіп алады да, ол қарасаң сыртынан көк құтан деген сияқты кетіп барады. Мен айтам басым шайқам. Оған нағыз еркекті қуатты сонымен жабысын деп берген ғой, бірақ оның қазір шапанның өзі қиын қазір. Ой ма, осындай өзімізге жеңу деген сән. Енді ол шапанды жарайды. Шапан киіп әйелдеріміз қазір осы түсін. Әйелдер жан түсініп жатыр осының бәрін. Қарасаң әйелдер де қазір киінгеннен рахаттанып, әдепті қиналатын. Бірақ енді соның өзі қазір ұзын көйлектің соңына енді маған ескертіп жатыр. Көшеде жүргенде қамзол кигіз дейді да аналарға. Ана ұзын көйлек киіп жүр ғой. Ана су перісін не қылып дедім. Жүрісін өзі қарасаң су пері да. Пері ғана өзіне жақын болады деп отыр. Дайындыр ғой. Енді қамзол киіп жүр. Ол енді бар сүйте-сүйте келгенде енді Алла тағаланың та хикметі қазақтың ой көрінеңіне берді міне. Бостан қазір біздің осының бәрін шығармашылық түрде ақындарымыз, жазушыларымыз, мәдениеттің өкілдері осыған заманға сай ілесіп отыру керек еді, бірақ оны жасап жатқан жоқ. Оны біз жеткізуге, біз қазір енді әлсіз болып отырмыз қазір. Біз әлі шығармашылық не? Қазір Нұрмағамбет кезде Қытайда Ірі газетінде жұмыс істедің, иә? Саған соның бәрін сол саған осы ата жолынан келіп біздермен келіп соны дайындадың ғой. Сен тәжірибе жинадың ғой. Іле дегенде тәжірибе жинадың ғой. Шығармашылығы саған ал қалың қуат берген да саған. Сен бар, сенің мықты бір өнерің сонда тұр. Бірақ сен әлі дұрыс ана ішке еніп сол халге келген жоқсың, соны дайындай алмай жатсың. Мына менің айтқанымнан басқаны айтқанда сенің жазғаның әлі қайда көпке түсінікті болар еді да. Анау ақылы кіріп кетер еді деп, өйткені сен көптің тілін таба білесің да оны. Соның әрқайсысына беріп қойған да осындай. Осындай біздің шығармасына жетіп тұрған. Сонда міне қазіргі ой өрнекке беріп жатыр. Үйіне кілем іліп қой, ананы алып қой, осының бәрі қай жақтан түсіп жатыр? Ақыл ғой. Осыны қалай жазу керек? Мысалы айтады, шариғат деген ақыл. Яғни пайғамбарымыздың түсірген сүннеттерінің бәрі ақыл. Сол сүннеттің бәрі міне абайда тұр. Міне бейілік ақылды соны бір аятте хадис деген аят хадис емес қой, күр болдың емес қой деп міне бірақ сөзбен түсіндіріп кеткенде міне тұр мінекей құранменен сүннетпенен ақылды бейілік болған. Енді сол ақыл айтады алла біз әр заманға біз ақылымыз тозар, біздің ақылымыз ескіреді, біздің ақылымыз жұмсалады, біздің ақылымыз қасылыққа түседі. Олай болса шариғат та сондай ғой, тозады, ескіреді, қасылыққа түседі. Оны үнемі жетілдіріп отыру керек шариғатты. Өзгерту болмай, жетілдіріп отыру керек. Негізі сақ. Ғылым болу керек. Иә, ғылым болу керек. Шариғатты өзі ғылым ғой енді тұрған. Соны алып та енді ханафиден артық болды. Оны ақыл беруші жоқ, яғни ханафиді құдайға жіберді. Имам ағзам құдай қазіргі. Не нәрседе имам ағзам білген ол деп, ай біздің бәрімізге құдай ғой ақыл беретін таза деген бәрі оны қазір осыны өз діншілері де білмейді. Осыны қазір мына ел басқарып жатқан тоқаевтың өзі де білмейді. Әйтпесе айтар еді ғой, мынау ақылды құдай береді ғой бізге. Егерде құдай бізге ақыл бермесе не нәрсе ештеңе дамымайды ғой, өспейді ғой. Ақылмен бәрі өз ақылдық, ақыл деген нұр ғой. Нұрсыз қайда барамыз? Мінекей осы қасіретті енді Нұрмағамбет жазуына болады ғой. Келтір міне осындай жағдайда қазір үш нәрсе абай атамыз айтқан менімнің сөзімнің сырты күміс іші алтын деп.
енді соның іші алтын, ол не? Рабыға жолығу. Яғни, біз Абай атамыз арқылы, біз күмісін алып, Шәкәрім атамыз арқылы оның ішіндегі алтынын танимыз. Абайдың тікелей ішін сөзін ала алмаймыз. Осыны қазір, ана Мекемтас Мырзахметов, Омар Жәлел, олар да білмейді. Міне, Шәкәрім атам Миғразға өтерілген. Бүгін менің қадыры түнім деп айтып кеткенде, Миғразға қазақтан 13-ші ашық, 57 ма, 57 әуле көтерілген. Бұлай құпия түрде көтерілген. Миғразға көтерілген. Ең соның үшіне асық, құдай бізге Абай мен Шәкәрімді осылай бізге көрсетіп қойып отыр ол. Бұрма, енді осыны енді Абай мен Шәкәрім арасында біздің енді не бар? Ұлттық мұна өзіміз елдігіміз, қазіргі замандағы елдігіміз осы дәрежеге жетті. Ең төменгі жағдай бар бізде. Енді ең жоғарғысы қазақта тұр. Ол күні біз мұна аққоларымыздың, мұна біздердің мұна осы тұрған ата жолындағы осы ең қазір салыстырмалтың ең жоғарғысы. Яғни әлеуметтік бар бізде. Ең төменгісі қазір көшеде жүр көтін ашып. Қазір араменен ана Қытайға тиіп атыр, неге тиіп атыр. Осы біздің ең мына елдігіміздің төмені болды. Құлаған бітті болды. Осыдан қазақ жойылады деген белгі оны. Міне осы қазір сендердің анау шетелге қашып жатқан қыздарың деген ол белгі қазақ осы ұлттың міне жоғалып жатыр, жойылып жатыр деген нәсілдің міне. Ал енді қазір өзіміз аққуырымдарым сұңқарлан мінекей қазақ мына өсіп жатыр. Яғни әлеуметтік топ бізде мінекей қазір. Соның біз үлгісіміз. Енді осыған үлгісі болған біздің енді кітабымыз болу керек қой. Ата жолдың қазір 33 кітаптың ізі жазылды да ол енді үні болды 33 кітаптың. Былай бірін. Бірақ ол толықтырылған жоқ, соның енді 15 пе 16 кітап түрінде бар. Қазір осы мұратхандардың айналысып отырғанын. Біз оны жетілдіріп отырған жоқ. Енді оларды өзін қолайлық тұрғыда тағы да біздің ақылымыз жетпейтін құдайлық тұрда сандық тұрғанда оның осының барлығының өз бейнесі ой болу керек. Міне 282 осының мына екі кітабына жазылды. Мінекей осы 282 түрде осы ата жолына берілді. Оны алғанда мен жаздым демей, оның да осы сендердің арқаларыңда жазылды да. Егер сендер осыны әлеумет топ маған жәрдемге келмейтін болсаңдар, бұл жазылмайтын еді. Осыны енді осыны жазу үшін де құдайдың хикметі бұны қазір ешкім біліп отырған жоқ, болашақ деп отырмын. Бұл айналып келгенде үн, ділдің үні болу керек. Біз ділдің үні осы уақыттан Абай Шәкәрім атамыз неге мынандай жазды, неге бұны жазбады? Өйткені оған әйел адам қатысты болу керек еді. Әйел адамнан үн алу керек еді. Сондықтан алдымен оны Шәкәрім айтты, мен оны жаза алмаймын деді. Кемпірім жоқ, қолымнан жоқ соғады деді. Ол кезде ол тоқал алса сәт кеңес көрмедің ғой, ондай түтен болмайтын еді. Сосын не қылды, мына әйелден сол бүкіл нені қуатты үзді де, ол тау тасынан арылып кетті. Бұрынбай ұрық, мінекей қуатты ұрық, ана нәпсінің бәрін, естіп алып, мен нәпсіні баласын кестім деген сондай ма. Әйелден ана үн алмайды, дінің үні болмайды. Ең сол ділдің үні шығу керек еді, осыны алып та мен сол ділдің үні шығатын көрді, әйелдерім бәсі қосылатын болып, сондай болып Астанаға келіп, Сарыарқа деген сары ғой, нұрмен байланысты. Бұл мына сары мінекей, сарыны меңгеру керек болды да, сол сары нұрын меңгеріп, менің бәйбішем, сарғаным бәйбіше дәрежеге жету керек, осындай болу керек те, араға тағы салып та, алып та енді Тоқберген деген зинақор деді, анау деді, сөзде алып та, мен анау жоқ. Осы қасына қашып келдім. Сөйтті көрінбе, енді қалай осы өш жерде Құран үнін ажыратып алдық. Құран арықтан екі жыл сол Құран үнімен жалған. Бар үнді осы топтағы болып тұрған, өз мұнда Мұратхан сияқты, Нұрғызай сендер сияқты еркектерді болды. Бірақ олар ұрықы төмен болып қалды. Жаңағы потенциалық қуаты 1.625 болды. Яғни олар да өз дәрежесін меңгеріп қана еркектік сұсы болмай, әйелдің менің әйелім ақ соның бәрін басып жатты. Сендердікі дұрыс емес, атам былай отыр деп. Сонда қалыпқа ешқайсы үмітіңіз қалып та, міне екі жыл, қазір біз кеше өлеп келгенбіз, екі жыл не қылды, сөйтіп бар осында аққұлды жылатқан, сонан 10 ай мен енді соны бақтымды былай жетқанда, қасқа бағым. Сөйтіп отырып үнді, дердің ойын сол арқылы салып та мен оны сөзіме айналдырды.
Сөйтіп жүргенде бұның 223-і маған жазуға оңай болды. Сөйтіп қарайын да Абай атамызды аламын. Саны қана келе ме? Бірден Абай атамызды аламын да. Абай атам, Абай атам, мынаны жазған екен ғой. Ақыл тұрғысындайын да, мен жандық тұрғысында ананы өлді. Түсін бар көретін, мен бар сөйтіп жетілдім. Осындай болып жазып. Қазір қарасаң өсер, мына жерде тұр ғой. Сөз мінезі елдің киесі. Яғни біздің сөздің мінезі дұр. Мынау тұрған сөздің мінезі. Бұл елдің киесі. Яғни қазір бұл жерде біздің ана рухымызды арттырып жатқан жоқ бұл. Өйткені рух деген осы, бұдан артық біз шәкәрматамызда тұр рухымызды арттыру. Бізімізге бұл жерде бұл ақыл қосып жатқан жоқ. Бұл жерде сөздің мінезін ана осы ақылға рухқа жалғап отыр. Сондықтан бұл кітап бұғандардан жоғары деп айтып кетпеу керек. Бұл кітап үйкірді тұрған көпір. Көпір салу дегенің сол кезде мына 45-ші сөзде Абай атамыз не дейді мына? Кез келген сөзін алуға болады да, мысалы 45-ші сөзде не айтқан екен ақылды. Біреуден біреу артылса, өнер өлшеніп тартылса, оқыған білген білгені надан надан сан қылса дейді. Надан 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 сан қылса дейді. Яғни санға айналса дейін ғой. Оқыған білер әр сөзді, надандай болмас ақ көзді, надан жөндіге жөн келме, білер қайдан шәргез дейді. Бұл жерде қарасаң бұны ешкім былайша түсінбесін. Кісіде болса талап, отырмас ол бойын бала, жүрі әрқайын ізденен алар өз сүйгенін қалап дейді. Яғни енді сен өзіңнің сүйгенімді, ақылыңды табу үшін сан керек тұр. Сан керек тұр да? Сен надандықтан шығусын сан керек деп. Соны мінекей кәді осы сан арқылы жалған міне. Мына жақта маған жазыпты сөз мінезі елдің киесі деп. Қара жер тартар тәніңді бұйрық кезде өлімге. Ақыретке дайындық кеш болар жатып көріңде. Әзірің болсын тәніңде, өтпесін бос күніңде. Ақының айтқан өлеңі құраннан болмай үндері. Пайдасы болмас халыққа сезімге байлап жүрмейді. Міне. Көрме қалай, мына келіп тұр ғой енді. Яғни қазіргі ақындардың бар сенің ол емес. Бізге ана үнді құранның үнін табу керек деп отырды. Құранның түс көру ғой енді. Міне көрме қараған түс көру. Осы қамданған бәрі түстің бәрі белгісі мінді мынадан. Осылай екі ортаны жауып қой. Енді қарасаң қазір Абай атамыздың көп сөзде қысқасқа деген. Ол кезде не болды? Алты мынау Көкбайға дейді. 41-ші. Көкбайға бұралып тұрып, бұғыны құрып, қисайтай тартып мұрынын, әсемсіп, сәнсіп, білген бәлсініп, әр нәрсенің орнын керіні керден бір керім жақпайды маған сол жерін деп. Ол кімге айтты? Бір ана адамның бір қылғын айтты, 41, енді ол 41 қандай болады? Дегенді біз іздейтін болса, осыдан енді біз неге? Қазір біз осыны, мен айтып отырған Шәкәрім атамызды біз осыны, егін жалғау, оны сендер жалғау оларың келді. Өйткені Шәкәрім атамызмен 280 соны белгілеп шықтым қазір тұрмын енді белгілі. Санымен бірақ кейіннен маған айымның көрсетті біреу дұрыс емес екен. Ұждан туралы маған 47-ні көрсетті. Мен де басқа санды. Сосын алдында сол ұждан 47-тен былай белгілеп сандарым өзгеріп кетті. Сосын 200 сан шықты сосын қоя қойдым. Мен әзір білдім. Кітаптың бәрі шемей қалдым. Мұны қоя тұрайын. Бұрын қой қазір енді келді. Сонда 41 не міне. Бұралып тұрып, бұғыны құрып, қисайтып, тартып мұрын деген, сонда мына жерде жан көңілдің құсы дейді, көңіл құсы дейді. Қалыпта шыған құсыңды қолыңа қондырып жалғанда, қазына кіртіп білімде бес қуат өнер қол қалса. Мына мінезді әрнесін керінау керден бір керін жақпай маған соң, сенде өнер жоқ, сенде анау жаның өспеген, көңілің басқа деп отырған, мына жерде кітабы құран ілім де, ақырет кілті иман да, жаның бейіне құс болып алыстар шығар қиялға. Кеңшілігімен алланың несімен нұрман жалғанса, тәнің дүние мекені киіммен зейнет қорғанса, сонда мынандай мінезде сен мына киімменен, сен ана көңілін түс көріп арқылы сен мына мінезіңді түзейсің. Одан ақыл келеді деп отырмын. Міне сосын енді қарап отырсаң, Абай атамызда көп сөздерді былай демен жазғанда бізге көбісі енді түсініксіз. Ол қандай? Ол мынандай сөздер бар. Қысқа нұсқа Абай атамыздың бір сөздері бар. Осында енді қазір енді халыққа түсіндіру керек. Осында біз енді Шәкәрім атамыздың арасын қосуымыз керек. Қазір жағдайда біз біліммен ғана біз енді не қыламыз? Біліммен ғана
халықты осы ондай бір дәрежеге жетсін. Қазір халықтың арасынан біздің қазір сендер қазір осындай болдыңдар, ертең сендердің арасынан шығады ақын, сендердің араларынан шығады жазушы. Мен қазір Нұрмағамбетті қайта-қайта түртіп келе жүргенмін. Ертең бізге Шыңғысхан бабамызға дейін, Құдай қаласа жақындап қалды ғой, Абылай ханның басын көтереміз. Абылай ханның атаның басынан көп сырлар артылмай қалған. Ешкім жазған жоқ. Абылай хан атаның білген көп нәрсесін өзімен бірге алып кеткен де. Ол жазылмаған, жазылса, е, жоғалып кетті. Ол болмайтын болғанда құпия. Сол құпияларды, сол тарихты Абылай хан атаның өзінен сұрап отырып, кім мүмкін Нұрмағамбет жазатын шығар? А мүмкін ертең оны Нұрғиса, мүмкін сұлтан. Біз сол тарихты қайтадан жазуымыз керек. Шыңғысхан атаның Мұхтар Мағауин қасында көп ішіп отырған сияқты болып жазған да білген. Ана өйтіп өйтіп сарайына деген жерге осының бәрі жалғанда, ол нақты Шыңғысхан атаның өзінің өміріне хабар беру керек. Ол қандай жағдайда, қандай күйде осыны жазатын біздің арамызда дайындауымыз керек. Мен қазір қайта-қайта айтып жүрген сол ғой. Сондықтан бұған кілт мінекей Абай, Шәкәрім мінекей осында тұр. Осы арқылы біздің шығармашылық есік ашамыз. Мынандай, яғни міне 221-ші өлеңінде әйелің медет қызы аты ырым айында бір жұмай беттің күн ер кезек ер жігітке үш күн бір боқты тағы да бас және сүрін дейді. Міне бұл бұланша түсінікті сияқты, бірақ қысқа қысқа, бірақ шумақ неғымды соны енді 220 бар ма бізде? А біз ол 225 шықпаппыз әлі. А ол үшінші кітап енді. Оны мына жақтан басқа қысқаларын қарап көрейік. 191 ол да бар, ол да үшінші кітап көрді. А, міне, 195 ол да үшінші кітаптан. Бұл енді негізгі, оған сөз болып, 158 бар екен. Сор қалын соққы жеген пшанамыз қайтып суып, жалғаннан күс аламыз. Құры дәрімен атқанған өлмейді екен, өмірі мақтан шаққа нысанамыз депті. Бұл не жағдайда айтылған? Бұның бәрі хикмет қой, бұны Абай атамыздың бәрі түскен көрген. Соған түскен көреді ол түсті. Адам бұны, бұл хикметті оқиған түсті көреді. Мысалы, мынаны бір оқиған көреді 158. Сол 158 келді, сосын осындай болып, соны өлеңмен белгіледі. Бірақ оның артында көп түсе қалып қойды ғой. Оны аян жазбайды ғой, мынандай көріп, мынандай жағдай болады деген. Міне соны мынандай деді, үнсіздікпен сырласу. Күнгі сор қалың соққы жеген пшанамыз қайтып сұм жалғаннан күс аламыз. Міне, қайтып мына жалғаннан біз осы арыламыз депті. Болмаса біз әшейін деп жаңағы бешарамыз деп тұрды. Мына жалғанның болса өзі өмірдегі ақ пен қараны жалған қалы ажыратамыз біз ажыратамыз депті. Соны үнсіздікпен сырласу. Міне, Алланың тілі үнсіз тіл, көзімен көрде ішпен біл. Даналығы Абай атадан бояуы жарық болмай тұр. Үнсіздікпен сырласу, тылсымнан болар сырашу, түс пен аян бейнесін жүрекпен ұқпақ бұл асу. Бұл асу, не? Жүрегің тазару керек. Жаңғырықтан кейін үнсіздік, ұйқыға кеткен тіршілік, жаныңның үні алыстан құлаққа жетер сұртиып. Өмірде көп үнсіздік, тоқтағандай болып тіршілік, түніктен шығар жаныңды, ақтарып ісін ізгілік. Уақытша керек үнсіздік, сырласуға жүректен үн біліп, жаныңа нені керекті, Рабыға сауал қойтып. Яғни айтқанда, мен осылай жазып отырып, Рабымыздан сұрағымызға жауап алуымыз керек. Мұны осындай, міне бұны осылай мен неге айтып отырмын? Осыны халық осылай оқып беріп, қазір Мекемтас Мырза Ахмет те, ана отырған Омар Жәлелұлы да, ертең Абайдың жолы, оның Абай не жазды дегенді не біледі? Мына Абайдың күмісін айтып жүр, күміс сөзді. Оны Мырза Ахмет те айтып жатыр, анау да айтып, қай жазушының күміс айтып. Бірақ оның ішкі алтынын алуға дегенде Шәкәрім өтіп тастап отыр да. Оның алтыны, оның Рабыға жолы Шәкәрімде тұр ғой, Миғражға. Миғражға шықпын ғой міне. Сол бүкіл ол не бар? Біз тарихатпен ол үшін істеу керек. Олардың бәрі кәдімгі тақуалық құру керек, сопылықты меңгеру керек. Онсыз сопылықсыз Шәкәрімге саған жол жабық. Енді сопылық қазір бізде тұр ғой. Сол сопылықты енді кеше Яссауи тобы біз сопылық деп аламыз деді. Айналып келгенде ол айтта Абайды алмай, алтта Яссауиді алып болды. Біз ұрықтанамыз деп. Сөйтіп сарынға жастар салмасын, кәпір жынымыз келінше сарынға сай, ля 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 деп айқайлауға сарынға салып та, кәпір жынымы жалғанып кетті. Осыдан не болдырған сынақты түтіміне кейін. Енді екінші жалаңға шығып қазір зікір айтып жүрді ол, зікір айқайлап.
Екінші мұны тарихатшылар, бұлар да мұны ұрықты, шәкәрімді іздетті, бірақ олар шәкәріміз ол уақытта Нақшбандиді алып келді. Нақшбанди кезінде Әл-Фарабиге, құтыбатқан Әл-Фарабиге қарсы болған. Әл-Фараби жоғалтуға бірінші емлекте Нақшбанди болған. Енді соны алды да енді дұрыс, оның ішінде енді біз бұндай жағдайда біз Нақшбандидің керегін ғана алуымыз керек. Алма деп айтпай. Оның ішінде қарсылықтар бар деген сөз ғой. Әл-Фарабиге қарсы шықты ма? Болды, қарсылықтар бар. Абай Әл-Фарабидің жалғасы мінекей. Міне осы жағын біз оны халыққа түсіндіруіміз керек та. Осыдан кейін енді Абайды, Шәкәрімді, Абайды жеке зерттеп біз аламыз. Екеуінің басын тағы да қосылмаймыз. Ол үшін не керек? Екеуінің басын қосу үшін айналып келгенде біздің мына әйелдеріміз дұрыс болу керек. Біздің қазір осы басы жиналып алып бір бірімізді ұлатқанбыз деген осындай бір бірімізге осы сұхбат бір бірімізден қайта ақыл алып осы қашып қуат алмасатын біздің бар қазіргі біздің өнеріміз біздің осы қуатымыз әйелде қайда қалайда осы әйелдердің жетін жан қоятып әйелдеріміздің жанды әйелдерді көбейту. Міне қазір енді міне жанды сөз міне осы заман сөз мінезі қазір біз болдық. Сөзіміз жанды сөз қазір. Енді бұл жанды сөз, мына қазір жазылған, бұл нені? Бұл қайдан шықты? Айналып келгенде сөзіне Абайдың жанды сөзі 45 сөзден шықты. Міне. 45 сөз бұның бәрі бар. Абай атамыз мына өлең жазғанда 45 сөзді болашаққа қалдырғанды. Міне. Сандық берілді. Иә, 45 сандық берілді, 45 сөз жазғанда оны қара сөзбен жазған, оны болашақ. Сендер осыны енді өлеңді, міне, өлеңге айналдырып бол. 282 менен. Шәкәрім атамыз алдында ол 45 сөз зерттеген жоқ. Шәкәрім ата Абай атамыздың мына өлеңдерін ішін қызметін ашты. Алтын үштіктің басын осы. Иә, үштік сонда енді үштіктің басын соны ол не деген кезінде оны осында бір зікірде көрсетті. Анау дейді Дәуіт пайғамбар дейді да, барып мен Дәуіт пайғамбар, Дәуіт пайғамбар көріп соғатын алды да, маған үш күміс теңге берді дейді да. Үш күміс теңге берді, мына жақсы айтты дейді да. Сосын оны бір ойланып, бір ойланып, сол болмағанын кім біледі оны енді оны? Мен енді Құраннан сөйтіп сұрадым да, сөйтсем үш күміс теңге деген Абай, Мәриям, Мұхаммед деген. Міне үш күміс теңге сөздің де сонда енді Мәриям бүкіл христиандардың сөзімен байланысты ғой. Абай біздің не осы Мұхаммед бүкіл мына ислам бар міне осы үш сөздің басын үш теңгені үшеуінің басын қосыңдар деген да. Мұхаммед күміс теңге ол сүннет. Абай өзімізде тұр өзінің қазақтың мінекей ақылы. Оны үш ақылдың басын қосу керек деген да. Мәриям ана мына христиансыз тағы үнжілден Христа міне үш сөзін үшеуінің басын қосыңдар деген. Енді қарасаң Абай атамыз мына тоғызды мынау енді тоғыздан тұрап тұр. Тоғыз не? Жан. Тоғыз жан бар. Тоғыздан тұрады. 45 сөзін 4-ке 5 соң тоғыз. Осыны оны жан туралы айтып кеткен осыны тоғыздан тұрады. Енді Абай атамыздың 223 болып тоқтап тұрған өзінде мән бар. 223-ті енді қарасаң ол не бар? 225 7. Адамда жүректе жеті қарсы болады. Оны ақыл ой, ақыл алтыда ой жетте. Ойшылдық. Міне, Абай атамызды жетімен байланысты. 200. Шәкәрім атамыздың белгісі 280. Оны не? 10. Оны қайдан пайда болып тұр. Оны деген, оны өзі жазып кеткен. Тоғыз қатын толғаты бір жыл тапқан. Тоғызы жабылып оған киім ішкен деді. Міне, ұрық. Тоғыз жаннан ұрық пайда болады. Бізге солай мен. Ұрық мен. Соны ұрықты тағы деген бір ханның кеудесіне жара шыққан. Сосын сол сұрап дейін, мен мына осы кеудемдегі жараның емі қандай болғанда, 15 жасар баланың маңдайда 3 мен бар, соның бауыр керек дегенде. Сонда жасыласың деген ғой. Ол ондай болса, ол бола ма деп шариғаттан, ой болады деген ол. Ондай болса, ақсын берсең болады деген. Қазыда айтқан болады деген сөйткенде, сөйтіп ол іздеп бір кедейдің дейді, бір кедейдің сондай 15 жасар баласы бар екен,
соны 100 мың ділдаға сатып алып дейді, бір қап алтынға. Сонда деп бала айтты дейді сендер, анау қазы әділетті бұзды. Әділ қазы, әділеттік, енді дін деген әділеттік қалыптасыр ғой. Сен дінің әділеттік бұзылды, хақтың жолы бұзылды. Шариғатты бұзып, анау болдан тағы өтірік айтты. Ана шариғат болдың, ол өтірік айтты. Сен кеудеңдегі жыраның болса, мен әлі өмірім алда, сен соны мені қиып отырсың. Бұның бәрі астам сөз ғой. Сөйтіп барып, қан өзі не қылды дейді, бала маңдайынан сүйіп, оған бостандық азаттық берді дейді. Осы неден пайда болып тұр мінекей? Осы Шәкәрім атамыз мінекей ұрық деген 10 санымен байланысты мінекей. 280 деген 2-8 қосып, оған 0-ді қосып, 10 саны тұрып тұр. Оны інжілде не дейді? Оны немен байланысты енді? Ол жанмен байланысты, ол әйелмен байланысты. Оны інжілде айтады. Бір әйелдің 10 теңгесі бар еді. Сол 10 теңгесін, 1 теңгесін жоғалтып алды да, соны іздей берді, іздей берді, үйін сыпыра берді, сыпыра берді, бір мен сол 1 теңгесін тауып алды да, сол алды да енді, сол теңгесін дейді, көршілерін шақырып, соны жұлды дейді. Сосын ана артына айтқан сахабалар айтқан, ол қалай сонда ол, не дейді? Ол төзімділік деген. Міне. Рухтың ең жоғарғы деңгейі сол немен байланысты? Яғни әйел еркектің төзімділігімен байланысты. Төзімділік. Әйел төзімділігін жоғалса, бұл еркек бәрін жоғалтады. Міне қазір сондыр. Қазір біздің әйелдерімізде киім киюге төзімсіз. Ысылайым анау болмайды дейді. Ұялам көшеден дейді. Көшеден ұялады. Анандай жүруге төзімсіз. Еркектің айтқанымен жүруге төзімсіз. Сол анау бір ғана оқы анаға білімді іздеңдесең оған төзімсіз. Қазір әйелмен болсын оның теңгесін жоғалтпаған ғой. Міне. Қазір бізге осы халыққа осыны қалай түсіндіруіміз керек. Бұны енді бәрі түсінбегенмен де халықтың арасында бар ғой. Біз әлі өзімізді түсінбей, бұның кілтін өзін таппай, енді халыққа бәрін түсіндіремін деген ақымақтықта. Сондықтан мен қазір енді бұл көп сөйлеп кеттім. Мына негізгі ата жолын қазір жағдай былай жалпы сыртта енді қалып біле жүрсін, ал енді ішкі өмірін сендер айтыңдар қазір жағдай ал. Енді Нұрғисаның жағдайы белгілі. Бұл осы жерде әйтеуір Нұрғисаның енді қазір оны анау мынау өйткені бұл ертең келін болу керек, отбасын құру керек, соның сынақтарын өту керек, содан кейін сайрайды бұл. Ал сынақтардан. Енді сен өзің мысалы сынақтан өтіп жатырсың. Осы айтып жатқанда қандай мысалы өзіңнің бір түйгенің бар? Енді бұл жерде түйгенде енді сынақтан әр нәрсенің жақсылығына жетсін, жамансыз қарсылығын жеңе білу керек қой. Ал қарсылықты жеңе біліп биікке көтерілмесең, бәрі сол тамаққа, киімге, құранда тұрған нәрсенің бәрін орындау керек қой. Бәрі әйел адамға байланысты болады. Жеп отырған тамағыңа. Әйел адамға басына орамал таққызасың, жауап кигізесің, киім кигізесің, оған қарсылығы шығады. Жоқ, енді қара, енді сен жалғыз әйелдің мына еркектер қандай деген өзің байқа. Еркектер киім ғой, еркектер киім. Қазір қазақша бас киімге шапан кисең, өй, молда болып кеттің ба, шал болып кеттің ба, сондай деп қарсы шығады көбісі. Ал оның киімде тұрғанын, қасиетін, киіміне ем жүретінін, өзің бой өрісін сақтайтынын, әуретін жауап болатын, ондай мағынаны, кішкентай ғана мағынаны түсінбейді де. Осы, ол қыздекелік. Сен қазір қыздекеліктен өттің. Сен енді бас киім қарама, сен енді қыздек емессің. Сен ана ол ешқандай еркекке, еліктеп, күштемеге ұқсағың келмейді. Сен өзің ақылың не берді соны. Еркек сондай болып та, өзің ақылың не өйткен саған, өзің отбасың бар, сенің өзің тағдырың бар, сенің бір өзің ағайын туысқандарың, сенің ісің бәрі ешкімге ұқсамайсың. Сондықтан сен өзің шешіп өзің болуың керек. Яғни сен бағбан болуың керек. Бағбан болмадың ба, бақташы болмасаң сен онда қыз кездесесің. Енді ана еркектер болып қыз кездесті қаяқтан пайда болып тұр. Қазір қарасаң, мен үшін Назарбаев та қыз кездесті. Тоқаев та қыз деген, Масимов та қыз деген, соның қарамдағының бәрі қыз деген. Өйткені олар немен жүреді? Олар өзің ақылмен өзілмейді, олар ұлттық құндылықпен өзілмейді. Ол қыз деген ол. Масхабшылардың бәрі қыз деген, олар ол ата дәстүр деген жоқ, бізге анау имам ағзам айтып кеткен, соның қасында бір көрген ол болып, осыдан басқан нәрсе жоқ, қыз деген қой енді. Әйелге, әйел ана өзін көргеннен артық нәрсені, білгеннен артық нәрсені бар деп ойламайды ол ешқашанда. Әйелдік қой енді, әйелдік мұны солай болу керек қой. Егер әйел, егер өзінің көрген, білгеннің артық нәрсені іздейтін болса,
өлгіз нәпсін қақпанды түседі. Сондықтан қазақтың әйелдерінің ол білімшінің күрін кейін осы есік ашылды. Бұл интернеттен бәрі оқытып алатын керемет бүкіл Европаның әйелдерінің қылықтары сөйтіп шәкәрмізін келді. Әдеті, ана әдеттер келді, әдеті жаман ауылға. Сол әдетті олар көрмеген әдеттерін бәрін қазір әйелдерім жасап кетті. Қазір бізде бәрі көгілдір де бар, бәрі де бар. Соғысын біреулер айтты, ой, негірге тисең, негір деген керемет екен деген сол әңгімен біреу айтты, оның құлағын жағып кетті, сосын негірдік кетті, біреу қытай іздеп кетті, сондай ғой. Бұл сондай бір жағдай. Әйелге ол тосын ондай өз білмейтін хабар, егерде не болған жаны, егерде жанында ол негірдік болмайтын болса, жансыз болса, қайдан жансыз ғой. Өз білмейтін хабар ол нәпсімен әйел соны міндетті түрде, соны көріп, соны орындағанша бұл дамдатпайды, нәпсі дейді. Бізде қазір өмірде тән назығы көйіп кетті де, жан назығы жоқ. Жан өспей жатыр, жан өлмейді. Міне, енді алқын мұратқан сенше, енді сен. Сен енді біраз нәрседен өттің ғой өзің, сұңқар болдың. Қалкен қазір енді енді бұл қамшы келе жатыр, енді оны қанша деген сұңқарлық енді меңгереді, яғни жүрек ашу. Ал сұңқарлықтың енді ол сұңқарлықтың дейді дәреже, жүрек міндетті түрде ауылдан ашу емес, сұңқарлық дәреже ол қалайды мына маңдай көзге жан қалды ма, болды сұңқарлық. Оған қарағанда қазір қарасам Нұрмұхамбет сұңқарлық дайын. Кеше бұл намазы 10 күн, 15 күн оқыды да, бірден бұл маңдай көзін көре бастады. Сұңқарлық қой енді ол деген. Яғни бұның тегінде сұңқарлық баста болған, сол сұңқарлықты бұл ұмытып кеткенде, оның болды, амал жоқ, әйке жетелеп, бізге әкеп жолықтырды. Бізге ол қалай жолықтырды? Ол да Құдайдың хикметі ғой, өзі жазыпты, қалай жолыққаны туралы. Айтып бересің бе, қалай жолыққаны туралы. Қалай келдің өзі? Сол сұңқарлық қой үнді танып келді ғой. Иә, сол YouTube-тан тыңдадым сіздің видеоларыңызды. Содан арқылы бүгін болмаса біреу маған, ой, мындай ілімді сөйлеп жатыр, мынандай қағиданы сөйлеп жатыр деп біреуде таныстырған емес, біреуден естіген емес. Сол Ханифа екеміз сол видео көреміз ана YouTube-тан. Сонда ананы көрдік, анау түрлі уағызшылардың уағызын тыңдадық. Ер әйелдердікінде тыңдай бердік, мысалы ана әйел затынан ана Марфуға Шапиян қарындас бар ғой. Иә, жақсы болды. Сөйлейді, жақсы, соныкінде тыңдадық. Одан кейін және бір анау Құралай ханым деген бір кісі бар. Ол кісі де сондай анау бір осы облыс-облыстарды аралап лекция сөйлеп сөйтіп жүреді екен. Сол кісінікінде тыңдадық. Барлығы не айтып біздің бір нәрсені үйренгіміз, білгіміз келді. Болмаса бізге YouTube-та көретін кино, фильмде көп, түрлі ойын сауық ойында көп, компьютерден ойнасаң. Оның барлығын біз немете тұрып, оның қызығын жеңе тұрып, кішкене болса да біз бірдеңе білейік деп, сонда бір немене оймен болдық та, соларды көріп жүрдік. Соңына келгенде сол сіздің видеоңызды көрдік қой. Содан көріп өзі бір түрлі айтылып жатқан сөздерді, сондағы немелерді сондай ұнаттым өзім. Осы құнығып құшырланып тыңдадық. Соларын күндіз түні тыңдайды. Нөлінген бір қызы, мысалы, бір видеоны естісе әдетте, осын сон тыңдап болғаным көй, ол автомат түрде басқа каналдың видеоларын алмасып кететінді. Ал енді осы ата жолындыкін, сіздікін тыңдаған кезде, бір тыңдаса, екінші видеоңыз қалмаса, тек үнемі басқа бір каналға ауысып кеткен емес. Соған таңғалды. А бұл деген қара, сен отырсаң, бұл жерде сені аруақтар басқарып тұр деген сөз, да? Орынды, егер қазір Қытайдан кейін қазақтар көріп қой, мен талайына соңына қалмай жүріп айттым. Ой, сен осыны меңгерші деп, кейде көбісі біреу анау бір нелерге кіріп кеткенде ол діннің шариғаттың тарамтарын, ой, қой, біздің ұстазымыз өйтпейді, болмайтпейді, кірмейді де енбейді. Сол кезде мен таң қалғам, бұлар бұл ағайындарымызға не болған, бұлардың бәрі жүріп деп жабық қой деп та, ана өтпейді. Бір керемет осындай мен осы ел алдында жүрген шығармашыл соларын көрдім да, талай мен әңгімелесіп көрдім. Бұл мен журналистпін, осындай кітап жаздым дегенде мен көрдім. Өтпейді, бір ғана кір, қана бір әйел бар осындай жазған, сол енді топта отыр, жақсы жазды, бір үлкен кісі енді. Содан кейінгі кеп осы Нұрмағанбет. Ол не, ол осы сұңқарлық, ана жүрегіңді үндір қой. Адам өзінің жүрегінде барды ғана біледі, жүрегінде жоқты білмейді да. Көрдің өйстіп жетелеп алып кетіп, сосын ана бұл аруақтың басқарында тұр.
басқаруда тұр. Яғни мен не қайталағаным, бұл енді осы қазақтың осы дәстүрін, осы Алла жолында соғысу, ақпарат тұрған сөз мінезін халыққа түсіндіруге мына қызмет жасау керек. Енді мен қазір осы қайта-қайта сендер түртіп жүргендеріңді айтып отырмын, жаңа осындай тыңдадым, осындай тыңдап жүргендер көп, бірақ енді соны тыңдай алмай ол YouTube-ке де шамасы келмейтіндер, немесе оған уақыт жоқ, немесе ол әйтеуір анадан қанша дегенмен ол техника ғой, ол техникадан кез келген адам үнді алынмайды. Оны өзі тікелей іздеп жүргендер де бар да, соны айтады да, сізбен кездессе қолымды алсақ, өйтсек, осының бәрі әшейін нәрсе ғой. Ол қолын алғаны үшін бұны халық алдында біз соны айтатын қазір оны ел біліп бұны жасамайды, бірақ қарсы тұра алмайды. Енді болды, келді, қарсы тұрып деген құдай айтады, бәрі анды болды. Енді бұны басқа мына масқапшылар бұны не алмайды, міне ақын жазушылар бізді шақырып алып бұны айттырмайды. Мен сендерге осылай жинап жатқан, біз осыны айтып енді үйренуіміз керек та, мына топтан үйреніп жатырмыз ғой. Әйелдеріміз бар, небір керемет айтады, осындай бір тілі ана әйелдерге осы жүрегіне кәдімгі салып тұрып береді, өзінің басынан өткен деп. Осындай біз енді осыны неге ұйымдастырып, біз неге былай ақпарат түрде сұранбаймыз? Бізге керек жоқ, бізге керегі телевизорға айтпай ақ қой, бермей ақ қойдыңдар өздерің. Өткен сендердің саясаттарыңның қасы әзірге бола тұрыңдар, сол масқарамен. Бізге кезінде мен шақырған мұғалімдерді, құдан бір мұғалімдерді жинаймын өзіміздің институт мен институттан, сосын сіз мына ректорға бекітейін, тақырыбыңызды айтыңыз, бір 20-30 тақырыптың ақшасын төлейміз деді да. Соған біз білгіміз керек деді да, не жазу деген қанша деген. Олар енді сондай қауым ғой. Мен ойладым да жүрегімнен сұрадым, жүрегім қаламады. Сосын айттым, құда кешіріңіз деді, мен болған дайын емесін. Өйткені ан жерден сендерді неғым айтымын, түсінбейтін әңгімелерді айтамын, қасықты оятып жүрмін. Қазір ондай жерден қалыпты оятып жатыр ғой. Енді осыны біз бір жерден арендаға, қазір айту қаражат тобымыз бар ғой, қаражатынан арендаға шақырсын, я бір хабарлама айтын, бір жерден клуб, бұрынғы не бар, сондай мәдениет ошақтар бар, сол жерге халық жинап, мыңдап, екі мыңдап, осыны неге біз айтпаймыз? Омар жәлел сияқты, құлай сияқты. Иә, анау айтып тұр ғой, жинап алып жүр тұр. Сол хабар осыны ұйымдастыру керек. Ол қазір мысалы соған лектор болу керек та, оқу керек. Осы қолдан келе ма? Мұратхан, сен не дейсің ал? Бұл жерде енді мен үшін ең маңыздылығы бұл жерде ана Құран үнмен жалғану болып тұр да, үнді тану. Енді елімізде қаншама жүр ғой абай танушылар, сол жаңа өзіңіз айтқандай жаңа күміс пен алтынның маңыздылығын тану үшін жаңа абай атамыздың үштігін, үштігі сандықта тұр дейсіз ғой. Иә, үшіншісі сол санда тұр. Санда тұр. Сонымен енді ол кісілерді тыңдаушыларды көп қой, жастардың бәрі солардың аузын аңдып отыр. Сол енді елімізді расымен де түзелу мақсатында сондай ниет қылса, осылай нетсе деймін бе, халықтың алдында жаңағындай жиналыс боламыз ба, дәлел жүруі керек та бұл жерде әділеттілік. Ана сыртындағы қабыршағын қырқып алмай, сұхбат дейміз ғой, дебат, бір эфирде бола ма, сөйтіп дәлелмен келтірсе, қазір ізденісте жүргендер қаншама. Сол бір жағынан кейінді меңгермей жаңағы үн тұрмай, үнді танымай, көбіндікі далбаса болып кетеді де, өзінің жайғаны шығарды, сол жерде қалды болды, ары қарай несіне тимей. Бірақ ана енді қаншалықты текті қалып болды ғой, қаншама ізденісте жүргендер бар, бірақ не іздеп жүргендер білмейді де. Солардың жаңағы үштіктің басын қосу үшін бір пәтуаны сөйлейтін адамдар көбею керек секілді, осы абай танушылардың назарына да. Бірақ осыны шығару үшін әлгі айтады ғой, жаңа спор жазыр айтса истина деп, мынау қалай, мынау қалай деп суық сұрақтар туындау керек те солардың арасынан. Ана жерден біреуі бірдеме деп қалады, мына жерден біреуі бірдеме, бірақ ешқайсының жаңағы пәтуалығы халыққа жетпей жатқан секілді де, әйтеуір бір клип секілді көріп өткізіп жібереміз, ватсаптан анау келеді, мынау келеді, бірақ ана ел үшін қызмет етіп жатқан сол аз. Содан кейін сіздің жазбаларыңызды қаншама
17-18 жыл болса да аңғаратын, мұны осы қалай еттіп, қаншамыз деністе жүрсе де аңғаратын адам табылмай жатқан сол жүректің соқырлығы үнді танымай тұрды. Е, мұны бұлай екен ғой деп. Енді бізге қарағанда жаңағы ғылымда ізденісте жүрген адамдардың сөздері пәтуалы болады ғой, қанша айтқанмен де. Елдің қызметіне, елге пайда келеді деген ұғыммен нетсе, ол енді арттағы ұрпаққа қалған тәрбие ретінде де қолданысқа қалар еді. Және де елдің еліміздің өзгеруіне де бір септігін тигізер ме деген ой ғой. Мен қара енді, мен бір байқағаным мынандай, жұрыс сен енді жалпы енді